үйде декретте бос отырсың ғой, күйеуіңнің бір жағына шығып бірдеңемен айналыссаңшы деп напрягать ететін. Сосын қазір интернетте эксперттер шығып алған. Декретте бос отырсыз ба? Онда мына бизнес курсты сатып алыңыз деп. Вообще сіздерге кім айтып жүр декреттегі аналар бос отыр деп? Вот кім айтыңыздаршы? Меніңше соны айтқан адамды қинап декретке отырғызып қою керек. Сосын көрейік баламен бос отыра ала ма екен. Одан қалса бір құдалық болса болды. Анаған айтайық, бәрібір баламен үйде не істеп отыр дейсің, выпечканы анау пісіріп әкелсін деп бізге итере салады. Кім айтып жүр, кім ойлап жүр бос деп? Біз үйде повар, няня, жарты ставкіде мұғалім, жарты ставкіде дәрігер, еще өзің ауырмауың керек. Оған ақша да төленбейді. Одан қалса суткіге шығатын охранник құсап, не ұйқың дұрыс қанбайды. Осының бәрінен бөлек, еще сен адал жар, ибалы келін, аяулы ана болып отыруың керек. Ренжімеңіздер, бірақ мен мына профессияның бәрін меңгере алмайды екенмін.